Алладан өлім тілеймін. Қарттар үйіндегі әжей өз өкінішін айтты. Қазақ Айран YouTube арнасында қарттар үйіндегі қариялар жанайқайын жеткізді. Видеодағы әжейдің жасы 87 екен. Аты жөні Күлбаран Шәкенова. 8 жылдан бері қарттар үйін паналап келеді. Сағынғанда ешқандай сағынбаймын. Реніш болады ғой енді. Мен жылап жүріп бақтым ғой оны. Елдің бәрі сені жылап жүріп бақты ғой шешең. Тапқан шеше емес, асыраған шеше. Ер жеткізді. Үйлендірді деп айтты. Омырауымды емгісіп, бөтелкедегі сүтін қойныма тығып берген балам мынау болды. Осы келгенде кешірдім. Жарайды. Енді өміріңді сүре бер дедім оған. Құдайға тәубе. Енді Алладан тек өлім тілеймін. Өз аяғыммен жүріп өлсем деймін деп, көңілі босап кетті кейуананың. Видеодан білгеніміз, Кейуана жалғыз ұлын туа сала асырап алған екен. Шал екеуі бағып қағып жеткізген. Оқытқан, үйлендірген. Бірақ, ұлы әйелмен ажырасып, екі қызымен тастап кеткен. Сол кеткеннен туған шешесін тауып, Кейуанаға қарамай қойған. Ал Күлбаран әжей баласы тастап кеткен екі қызды оқытып, тұрмысқа беріп, өзінің атындағы үйде немерелеріне сыйлапты. Қамкөңіл қарияның видеосы желі қолданушыларының арасында қызу талқыға түсті. Осы әжені мен асырап алайыншы, қайдан тапсам болады? Тілі кешірген, бірақ жүрегі кешірген емес. Баласы екі дүниеде де оңбайды-ау енді. Менің анамда, енемде, әжемде жоқ. Балаларым осындай әжеге еркелеп өссе екен деп армандаймын. Қолым алайыншы, көмектесіңіздерші. Жүрегім ауырып кетті. Баласына сана берсін. Қазақтар, тас жүрек болмаңыздаршы. Анадан артық жан бар ма? Өте өкінішті жағдай. Баласын тауып, жазалау керек деп жазды әлеуметтік желі қолданушылары. Құрметті көрермендер, сіздер не дейсіздер? Пікірлеріңізді күтеміз.